Хабарымызды жалғастырабыз. Облыстық сайлау комиссиясынан бірер ақпар. Кезекті комиссия отырысы 16 мамырды өткен болатын. Онда мерзімінен бұрын өкілеттілігінен босаған аудандық маңыз бар қалалар мен ауылдық округтердің әкімдерінің орнына сайлау өткізу және оған дайындық шараларына құрылған күнтізбелік жоспар қаралып бекітілді. Аудандық маңыздағы бір қаланың әкімі мен 9 ауылдық округтің жетекшісі бекітілетін шара маусымның 20-сына белгіленді.